Orta Tılsın studiyasında konakta Jel 90 oqiqasının qaharmanı Kuandıqov Ermuhammed ağamız kelip otır. Amansız ağa, studiyamızğa hoş kelipsiz. Salamatsızlar. Eşen amanız. Kelip otırmız. Rahmet, şakırtuğumuzda kabuldap kelgenimizge, kazirgi tañda mınau täwelsizdik qarsağında eñ birinchi kezekte mına Jel 90 oqiqasın esте şıxarmau kerek. Osı tusta barlıq telearnada bul oqiqaga qatıstı türlü iş-şaralar, kezdesuwler, jıyındar ötkizilip jatır. Jende basım bölügi mınau Jel 90 kuwägerleri dep de şakırıp jatadı go qonaqtardı. Osı tusta bizdiñ körmendirge tüsünüpti bolsın degen maqsatta Jel 90-nın qaharmanı jende Jel 90-nın Куәгернең айырмашылыгына тоқталып өтсек. Бу әзизе өте дөрес сұрақ қойдым. Бүгінгі күнде тема. Себебі 35 жылдан соң бүгінгі күнде қатысым деген адам өте көп. Оның көп болғанына менің күмәнім де жоқ. Себебі 1986 жылы Алматы қаласында 1 миллион халық тұратын. 1 миллион халықтың 17% өзіміздің өкілдері, қазақ яғни. 86 yılı alanda, plenumun alanına çıkan yanda ayırmaşılığına aydatın olsa, Almakı'dan, o zaman baylanısta 90 kötörlüsüne baylanısta, bu yılın kötörlüsüydü. 99 adam istibol soptaldı. Yine o istibol soptalan kezde 2 bak güne soptaldı, ayırmaşılık sonunda. Birinci babı 60. bab, yani o da Old arazilerin tutuluşun öğüt nasihat çürgüzü. Bol bak boyunca 6 aydan 2 yıla deyin baspostanlığına ayrı olma. Yani 2. babı, 65. Jappay tertipsizliklerde uyumdastırgan üçün cevap katartı oldu 2 yıldan 15 yıla deyin. Gene de bir yerde basıp ayta gelin mesele, bu 2 batta jay kılmıstık kodeks emes, kılmıstık emes. Bu memleketlik kılmıs deyip sanalı. Onun katarında terörizm, şpiyon, banditizm, sonra ülken kılmıstık ajatı. Сондықтан осы 99 адам, Шымкент, Алматы қаласы бойынша 99 адам, ұйымдастырушыларымыз біз. Біз 90 көтерілісін ұйымдастырушылар деп бізді соттады. Біз бүгінгі ұйымдастырушыларымыз. Енді әркім әрқалай сотталды. Бірінші сотталған жігіт Рахмет Құрманғазы, Қазгольдің физфагынан, ішкі факультетінен. Оны 19 желтоқсан күні ұстағандағы 7 январ күні 7 жылға сотты жіберді. Сонда тергеу бір айға созылған жоқ. Ал ең соңғылары сол мамыр айының соңына қарата бұл Қайрат Рысқұлбековтың ісі. Төрт адам Қайрат Рысқұлбековпен байланысты төрт адам сотталды. Ең соңғылары сол. Яғни январь тұтқындау 19-нан басталса, соттау 87 жылдың майының июньнің басына дейін созылды. Соның арасында 99. Тағы да қоса айта кетермін. Бұндай көтеріліс тек қана Алматы қаласында болған жоқ. Шымкент, Талдықорған, Өскемен, Қарағанды, Ақмола, осы Шымкенттің өзінен 8 қыз істі болған. Бірақ уақыттың өзгеруіне байланысты іс қозғалғанда, бірақ сотталмай қалған. Одан шыққан, жұмыстарынан шыққан Шымкенттің өзінен. Ең сорақысы Өскеменде болған. Кәмілетке толмаған қызды қабырғаға Лениндік ұлттық саясат жасадым деген үшін кәмілетке толмаған қызды сотта жібергенбіз. Ұл баласын емес. Ол ешкімнің басында болған жоқ, ешкімді шапқан жоқ, алдына барған жоқ. Қабырғаға жазған үшін. Бұл дегеніміз енді адамның сана сезіміне сыймайтын нәрсе бұл. Вот айырмашылығымыз сонда. Енді жаңағы 17 пайызы қазақ деген болсақ, соның 170 мыңының барлығы да алаңда болды. Себебі олардың болды деп айтатыным, деректер бойынша 30 мен 35 мың арасында алаңда тұрған адамдар. Оның ішінде келіп кетіп жатқандар қанша? Біреу баласын іздеп келіп жатты, біреуіне қызық болып жатты, біреу шымырлақ жанымен күйіп келді, ол жерде тек қана жастар емес, үлкен кісілер болды. Мен сондықтан айтамын, олардың барлығы қатысушылар болды. Себебі мынау осыдан бір ай бұрын, немесе екі ай бұрын Тоғжанов премьер-министрдің орынбасары 500 адамды ақтадық деп ақпарат берді. Бірақ жаңағы мен айтып отырғандай 1991 жылы тұңғыш президентіміздің указ жарлығы шыққан 86 жылғы желтоқсан оқиғасына қатысқандардың барлығы ақталсын, оқиғаның өзі ақталсын дейді. Бірақ ол указ 3 пункттен тұрады. Екінші пункт үстінде жазуы бар. Халық жасақшылары мен ішкі істер министрлігінің қызметкерлеріне қарсылық көрсеткендер іс қайтқа тәртіп бойынша қаралынсын дейді. Үшінші пунктінде 17 желтоқсан демократияның жаңаруы күні дейді.
Yani bizde ahtay turup, yende mende gana 16 student kuvager, mende milisya yok. Alkaran baldardın barlığında milisya kuvager var, onlar kayıp ahtaymış sonunda. Osunda karamağaşlıklar var. Bugünkü günde. Yende jağağday, kaharmanı bilen kuvager katışçılar da anıktab aldık koydu. Ұйымдастырушылар қаһармандар ол 99 бала сотталған және Қазақстан бойынша тағы да шығып отыр 110-ға жеттік бүгінгі күнде. Себебі бас енді шығып жатқандар да бар дейсіз. Жоқ, Алматыда емес. Бұлар облыстардан біз 60-61 баппен сотталғандарды комиссияда жүрміз деген кезімізде облыстарда 200-ші баппен сотталған. Ол бұзақылық статьясымен сотталған да. Кейіннен 60-ты қосқан. Біз олар туралы ақпаратты кейіннен осы күнде сол кездерде жиналған, қазір енді ақтыланып түгелмен шығып жатыр бүгінгі күнде. Рахмет. Біздің көрермендерге де түсінікті болды деп ойлаймын. Енді Мұхаммед аға, сол 1986 жылға қайта оралсақ, желтоқсан желі деп осылай ақындар да өзінің тақырыбына арқау етіп түрлі өлеңдер де шығарып, бүгінгі таңда барлық мектептерде осы желтоқсан оқиғасына қатысты түрлі қойылымдарды қойып, әркім әртүрлі енді желтоқсан куәгерлерінің сөзіне қарап түрлі қойылымдарды қояды ғой. Енді сіздің естеліктеріңізбен бөліссеңіз, әрине ауыр тиеді, дегенмен бізге осы тәуелсіздіктің келгені, біздің жастарымыз дәл осындай бейбіт елде өмір сүріп жүргеніне желтоқсан оқиғасының септігі тигізгенін біле жүру керек деп ойлаймын. Ол кездегі жастар, мысалы жалындап тұрған жастар, барлығының арманы басқа болды ғой, арманы асқақ, биік болды, бірақ бұлай болады деп ешкім ойламаған сияқты. Енді әрине ауыр, біз отырып келген жігіттердің бәрі жылдар жоғалған жиналған кезімізде біз желтоқсан айында өзгереміз барлығымыз, біз басқа кейіпке түсеміз. Біз сол кездегі болған басымыздан кешкен оқиғаның бәрін қайтадан еске алып жүрегімізден өткіземіз. Енді мен қысқаша өзімнің қалай келгенімді, неге сотталғанымды айтып кетейін дағы, мен басқа қыздар туралы әңгіме айтқым келеді. Себебі қыздардың еңбегі ол алаңда да болған, алаңнан кейінгі де ерлік батырлықтары ол бүгінгі күнде не газетте, не газетті қойыңызшы, не телевидениеде, не спектакль сингелер қойылып жатқан жоқ. Себебі оның қазір жағдайын түсіндіріп айтамын. Енді мен 86 жылы тарих факультетінің КазГУ-дың 3-ші курс студентімін, комсомол комитетінің хатшысының орынбасарымын, идеология бөлімі бойынша. Оның алдында 86 жылы мен еще өз еркіменен атом электр станциясы жарылды ғой Украинада, сонда құрылыс отрядында болып келгем. Интернационалист болсын тұрдында 86 жылы, яғни 16 желтоқсан күні мен түс қайта Димаш Ахмешбаевты орнына алғандығы туралы хабар естідім. Бізде сабақ ол кезде түс қайта болатын. Мен бұған мән бере қойғаным жоқ, себебі Димаш Ахмеш зейнетақы жасына жеткен, пенсияға кететін түсінікті болатын, себебі Украинаның басшысы алыныпты, Әзербайжанның басшысы алыныпты. Димаш Ахметов соңғы магикан болатын, политикада жұмыстан кететін. Бірақ мен үйге келдім, оның үйге келуі асығып келіп, біріншіден оған мән бермеймін, екіншіден үйге асығып келу, менің 6 декабрь күні ұлым дүниеге келген тұңғышым. 15 күні сәбилер үйленіп, перзентханадан шығаруға мағасына келдім. Енді баламды көргім келіп тұр ғой, асығып содан. Өзіңіз студентсіз, ерте отбасын құрған екенсіз. Иә, ерте отбасының бәрін үлгердім. Сенің де бардым, бәрін үлгердім. Сонымен үйге келсем, ол кезде екі ақ телевидение болатын, Мәскеу және Алматы. Сол сағат 8-дер шамасында жаңалықтар болатын, сол жаңалықтардан айтып отыр. Қонаевтың орнына, Қонаев кетті орнына, Геннадий Васильевич Колбин дегенді алып тағайындадық дейді. Мен таңғалдым, бұл қалай сонда? Бізде не Қазақстанда адам жоқ екен мұндай. Одан соң бізді қашанғы басынуға болады дегендей, үйде асылып жатқан етке қарамай үйден шығып кеттім. Сонда бармаймын студенттер не ойлайды, өзімнің құрдастарым. Содан общежитиеге келдім, қазір бірақта өзіміздің тарих факультетінің общежитиесіне келіп, бір екі үш-төрт жігітті жинап, ақылдасып, студенттерден жинайық деп, студенттерді жинадық. Сонда жиналыс өткіздік, жиналысты өзім жүргіздім. Сонда үш түрлі ұсыныс болды. Біріншісі Мәскеуге хатшамыз болды. Қазақстан бейбітті түрде дедіңіздер ғой. Да, бірінші пункті Мәскеуге хат жазу, что қазақтың жастары орталық комитетінің пленумының шешіміне Қазақстан тобасы қарсылық ретінде. Екінші ұсынысымыз 17 декабрь күні пленумның шешіміне қарсылық ретінде, наразылық ретінде сабаққа бармай қою. Барлығымыз жаппай. И үшіншісі 17 декабрь күні Брежнев алаңына бейбіт түрде шеруге шығу. Наразылық тудыру. Наразылық тудыру. Бұл үшеуі талқыланып жатқан кезімізде факультеттің
әкімшілігінен студент совет деген болады, хабарлаған болды. Солар келіп бізге түсіндіру жұмысын айтып, енді бұл жігіттер сендер комсомолсыңдар, бұл партияның шешімі. Партияның шешімі тек қана партияның мүшелері ғана талқылай алады. Және сіздерге түсінікті болмаса, ертең университетті факультетті түсіндіреміз. Қазір жатып демалыңыздар, ертең сабаққа келіңіздер. Тарқатып жалды. Содан енді мен келгенім одан шыдап отыра алмаймын ғой. Сонда тағы да бір жігітті ертіп алып, басқа факультеттен не отыр екен, қызғаныш болды. Сонымен қасымызда журналистика факультетінің общежитиясы бар, онда барсақ тыныштық екен. Менің есіме түсті, бізде ең көп балдар оқитын заң факультет. Және онда біраз достарымыз бар. Соларға барып көрейік дедік. Біз барсақ 9-10 общежитие қатар осылай орналасқан, студенттер өзі көшеде жүр. Общежитияның алдында алаңға барамыз. 16 күн түнде. Сонымен олармен таныстарымызбен амандасып, аман сау боламыз деп, сонымен мақсатымыз бір болған соң солармен жүре бастап алаңға. Бірге жүрдіңіз деп. Бірге жүріп бара жатқанымызда тағы да университеттің әкімшілігі алдымыздан шығып, партия комитетінің хатшысы, енді қателеспесем сол кездегі дозынсы бүгінгі күндегі сенатор Бақытжан Жұмағұл, университет комсомол комитетінің хатшысы Мағзұм Баяндаров және тағы бірнеше мұғалім әкімшіліктен тоқтатып, общежитие қайтарып, жігіттер бұлардың дұрыс емес, біз сіздерге сұрақ жауап осыпатын өтетейік, сабыр сақтайық, түсіндірсейік бір бірімізге де общежитие қайырып, сонда сұрақтар қойылды. Әрине біздің сұрағымызға ол кісілер өздерінше жауап беріп жатыр, бірақ ол қанағаттандырған жоқ. Енді мен сол жерде тұрып мен сұрақ қойдым, мен тарих факультетінен келіп тұрмын. Енді сіз қалай ойлайсыз, Димаш Ахметов 20 жылдан артық Қазақстанды басқарды, сол кезде біздің тіліміздің жағдайы мүшкіл, өліктердің қатарында. Енді біздің тілімізді, мәдениетімізді білмейтін орыс келген жағдайда, қазақстандық емес, біздің айтқанымыз жоқ осы, қазақстандық емес орыс келген жағдайда біздің тіліміздің жағдайы не болады? Жоқ, әлде біздің тіліміз шумер тілі секілді өлі тілге айналу керек пе дегенде, Жұмағұл мырза, бауырым сен не армандап тұрсың, қазақ тілі баяғы болу керек, ол енді тілмейді деді. Студенттердің арасында қобалжу болды, бірақ тарқады. Мені тарих факультетіне жаңа келген жолдасым екеуін апарып жетектеп алып барды, біздің тарих факультетінің әкімшілігінен келгендер. Бірақ біз жатпай қайтадан заң факультетіне келдік екеуміз. Сонымен енді келесі күні не істейміз? Бұл не сұмдық? Әкімшіліктің айтып тұрған әңгімесі мынау. Біз не істей аламыз деп, сонымен заң факультетінің студенттері конституцияны алып келді 1977 жылы, соны отырып талқыладық. Біз не істеуге құқымыз бар? Содан талқылай келе, митингке шығуға біздің құқымыз бар екен. Бірақ бейбіт түрде. Бейбіт түрде және бірнеше күн бұрын ескертуіміз керек атқарушы органдарды. Тақырыбын көрсетуіміз керек. Енді бізде ондай мүмкіндік жоқ қой. Сондықтан қылмыстық кодекске қайшы келмейтін, конституцияға қайшы келмейтін үн парақ жазып соны таратуды шештік. Және халық арасында таратуға алдымен үн парақтың текстін, ол конституцияға қылмыстық кодекске қайшы келмеу керек. Сондағы жазғанымыз, Алматы қаласының тұрғындары сіздерді 17 декабрь сағат 14:00 Брежнев алаңында болатын бейбіт шеруге шақырамыз. Болды. Бұл жерде қылмыстық кодекс жоқ, конституцияға қайшылығы жоқ. Ары кетсе, бұл административалық іс болып табылады. Мені комсомолдан шығаруы мүмкін, университеттен шығаруы мүмкін, ары кеткенде. Осыны белгілеп, түнімен көбейтіп, келесі күні қалаға тараттық. Мен өзімнің бөліп алған районым, қазіргі күнде байтұрсын, өзі Қасымова Виноградтан жоғары қарап, ол жерде медиа институт, физкультура институты және өзімнің қазіргі бір факультет бар болатын. Соны таңертеңгі түзетіп, сағат 12:30 сағат 1:00 біз университет ректоратының алдында жолығамыз деп келіскенбіз. Себебі біріншісімен мен, екіншісімен шығып жолығатын жер сөз жоқ. Содан мен Байтұрсыновқа дейін жаяу келіп, таратып Байтұрсыновпен автобуспен отырып, Байтұрсынов пен Сәтбаев көшесі қиылса, автобустан қарасам, Брежнев алаңы көрінеді. Сол сағат 12:00 асқан кезде Брежнев алаңы уже тола болады. Бұл не деген сөз? Яғни мен секілді біздің қазгудың университетінің студенттер секілді листок таратып жүрді, үгіттеген адамдар басқа мекемелерде болған. Яғни жалғыз студенттер, бүкіл халық сол жерде болды. Кіммін деген? Біреулер өзінің бригадасында жұмысшылар, кейбіреуі группасында, кейбіреуі кез келген мекемеде сондай адамдар болған. Значит, сол жерде біз университетке келген кезінде сағат 2:00 жиналып жатыр екен, адам көп ректораттың алдында жиналған, бір бірімізді таппай қалдық. Бір 20 минуттай тұрып ректораттан ешкім шықпады. Сонымен қазгу балдар кеттік деп тұрған Тимирязевпенен галстуктарын шешіп, ағашқа байлап жолды бекітіп, бейбіт түрде Тимирязев көшесін қазгуден әл-Фараби жаңа алаңға қарай тарттық.
Sonra adamın sonu karayız. Biz kolonnanın bası Timirezo, Markova'a jetken kezimizde kolonnanın son Kazgurat'tan yeni şahı bakkan. Bugünkü günde direkt materiallarda kursetme de tiyelim. Biz Kazgur'un sonra kegen bizim İslam'ın balları, Söyentel, Yufak'ın balları ıttaşıkkan kursetme. Kina filmde sol kronikada sahtalanan bar. Oselay men alanga geldim. İstop jazdım, ras ümdastırdım. Son menin 87 yılın 24 fevral günü bağlan prokuror sanksiya verdi. Tutkunlar turalı. Jene maydın men memleketlik kımsı Kaupsuzlik Komiteti aynalıstı. 2 ay sonunda boldum. Ondan sonra 15 mayda, 13 may men 15 may 3 gün sot boldu. 3 gün sottun içinde hüküm okuldu 5 yıl degen. 2 bap benim. Sol jerde tağı da bir köngül bölüp ayta kelen nerse. Menin anam boldu. Sotta 2 aga, 2 anam. Anam jene 2 aga. Anam 12 kursak kötürgen anam. Öz kişkentay gana. Biz sekilde jogoru okuu okumagan. Өзлөрүн заманда, 64-кү заманда. Мен ойлодум, анам казыр маган үкүм окуганыбызды кулайын чыгар деп. Жарты гана күчтөгөн кулаган жок. Кайта туруп берип маган колдоо көрсөттү. 5 жыл деген соң судья кетти го, мен туруп колумда кисе, адам жакында жайлап келип, ийин зор болуп балам, иштенкеден кам жеме, алдында 2 агам бар, артында 2 энем бар. Бир Аллага тапшырдым. Kuday kürsü gece aslında da burada bir şey etti. Ne? So, anadın kuyu olurduk ama ise moral bunu bulundu, üzerimizin ağzını ortamı. Ama yani benim cevabı başkalar moralı elma etsem diyelim. Bizde üç kız var. Bizde onlar sottanmağın. Birincisi Şolpan diyen kız, Atıralı'nın kızı. Yoldası, cürüp cürgen yoldası Tayjumayev, Cuma, Tayjumayev, Jambal. 20 жылға Башқұртстандығынан айырылады. 20 жыл. Сол жігітке Қостанайға Шолпан деген қыз артынан іздеп барып, сол жерде ЗАГСқа тұрады. Түрмеде. Әлі алдында 20 жыл бұрын ойланып көріңіз. Қандай қыз? Және үйіне, Жамбылдың үйіне келіп, беташар тойы болады, күйеу боласыз, Қазақстанда бірінші рет тарихта болмаған нәрсе. Бұл қыздың ерлігін айтуға болады ма? Кино түсіруге болады бұл туралы. Дәл осында үш қыз болған бізде. Қазір араласып тұрасыз ба бұл? Қазір барлығымен араласамыз. Дәл осы Шолпан есімді қай жерде тұрады қазір? Қазір Атырауда тұрады. Атырауда жолдасы мен? Екі баласы бар. Бірге жолдасын күтті, шықты. Жолдасын қазір оның тарихы ол 20 жыл күткен жоқ. Біз 91 жылы оны шығарып алдық. Аштық жариялап. Бұндай бізде үш тағы да екі қызымыз бар. Сапаркүл деген қызымыз бар. Иманғожай Бақтыбек. Ол Петропавлға артынан іздеп барған семья болмаған ба. Бірақ оның срогы 20 жыл емес, 3 жарым жыл. И және Қайрат Рахметовтың жұбайы. Ол орынды орда отырған Ресейде. Осында біздің үш қызымыз бар. Сотталып кеткен балалардың артынан іздеп барып тұрмысқа шыққан. Ол қыздар да алаңға шыққан ба еді? Жоқ. Мен білмедім, олар шықты шықпаған. Но қыз жігіт болып сотталмай тұрып жүрген ғой танысқан. Үйленеміз деп арман қойған, мақсат қойған балалардың. Сол серттерінде ол қыздар тұра білді де. Нағыз келіп осы қыздар туралы орыстар өздерінің декабристер туралы қанша кино түсірді. Иә. Неге осы қыздарды өткенмеске бүгінгі жастарға көрсетпеске мына күніге ажырасып үйленіп бір айдан соң айырбасып қалдырып тұрған мынау танышып тұрған материал ғой. Өте жақсы. Енді аға, біз байқап отырмыз, студияға құр қол келмеген сыңайлысыз, арнайы оқулықты да көріп отырмыз. Атап өтсеңіз, бұл оқулықта не жазылған, авторы кім? Енді бұл оқулық емес, бұл кітап. Кітап. Тәуелсіздікке жеткізген желтоқсандықтар дейді. Желтоқсан оқиғасы баяндалған ғой. Мұнда, қазір айтып өтейін, бұны құрастырушы Қарабаев Шора. Бұл кісі де 86 жылғы 65-ші баппен сотталған. 86 жыл бұл кісі Қазақ мемлекеттік университетінің проректорының тәрбие жөніндегі проректорының көмекшісі ретінде қызмет атқарған. Бұл жерде бұл кітаптың шығу тарихы мынау біз отырып келгенде жаңа айтып отырмық қой 89-дан бастап бірігіп өзіміздің желтоқсан қоғамдық бірлестігін құрғанбыз осы күнге дейін жұмыс істейді сол жігіттер арамызда қазір біраз дүниеден өтіп жатыр түрмеде отырып келу деген оңай емес 20 балаймыз кетіп қалды тағы да сол іссіз қалмасын деп мына балдардың бүкіл өмірін қалай сотталды сотталғанға дейін кім еді
кай жерде отурду, кайтып келди бүгүнкү күндө кандай өмүрлөр. Бул жерде көркөм әдеби эмес, калай бар солай жазылган. Шынайы дейсиз. Шынайы. Буну курастырушу Шорабай ичиндегин жазып бир айтып, диктофонго айтып отурган балдардын өздөрү сонун көрүп курастырды. Ал кайсы айтып отурду? Ал кайсы өз окуйгасын сүйлөттөрү менен ошо 99 баланын тарыхы бар. Жана бунун жалгасы бар, ал түгөл сыймай калды. Бул китепти эми бүгүн мен кеч эмес алдын күнү поезддан күтүп алдым. Сияз кетпеген сиздердин арнага бул сүйрөтүн алып келип отурмун. Окуп бүгүн музейлериңизде койсоңуздар болот. Бул китепти энди биздин тургундар, жалпы элибиздин азаматтары кайдан ала алат? Мүмкүндүк барбы? Эки китапканалар менен жумуш жасай алабы, алде жеке алууга мүмкүндүк болобу? Китапканалар менен жумуш иштөөгө тырышып атабыз, бирок мемлекеттик тапшырма бул жерде жок. Сондуктан өзүбүз алып барып таратып, әр облысқа, мен көп дана мен шыққан жоқ, 2-3 мың дана мен шығып жатыр. Әзірге ғой. Әзірге 2 мың дана мен, егер де сұраныс болса, мен шығатын шығар. Бұл тірліктен басқа биыл біз тағы да бір үлкен іс атқардық. Біз енді одан да үлкен жасағымыз келген, бүгін 99 бала туралы документалды қысқа метражды фильм түсірсек деп едік. Әрине телевидение үлкен қаражатты талап етеді екен, ондай қаражат көзін таба алмадық дағы. Мен өзім осы бүгінгі күні Шымкентте жүріп жатқандықтан Сәбит Исабеев екеуміз осы ұсыныс менен қалай істесек болады деп түсіретін адам таптық, жасайтын. Айтып едік, іліп ала кетті, ісін асырды. Шымкент облысы бойынша 86 жылы сотталған 13 адам екеуміз. Солардың өмірбаяны туралы Алматыға барып түсірдік, осы Шымкентте түсірдік, біреуде тұрады, олар түсірдік. Және ертең осыны, осы фильмнің презентациясы, көрсетілімі Түркістан облыстық әкиматының қолдауыменен ішкі саясат Түркістанда көрсетеміз. Және ол көрсетілімге жаңағы кейіпкерлеріміздің барлығы қатысады. Оның ішінде бір жігітіміз дүниеден өтіп кеткен, Бейбиладан Аймахан құтты, оның жұбайы келеді. Біз жұбайлармен араласамыз, балалардың тойларына да қатысамыз. Біз бөлінген жоқпыз. Біз 86 жыл сотталып отырған кезде бір бірімізді танымайтын болсақ, босанып келген кезде, оятып отырған кезде біз жаңадан туысқан таптық. Біз бүгінгі күнде бәріміз бір желтоқсандықпыз. Бәріміз бір бірімізді танимыз, семьямызды, бала шағамызды бәріміз араласып тұрамыз. Сосын кітаптарға кіргіземіз. Өте жақсы. Аға, енді осы тұста осы мектептерде, жоғарғы оқу орындарында шақырып жатады ғой сіздерді қонақ ретінде, иә? Сол кезде мынау жастарды басты қызықтыратын қандай сауалдар сіздің есіңізде қалып кетті? Басым бөлігі қандай сауалдар қызықтырды? Уақыт өзгерген сайын да сұрақтар да өзгереді екен. Мен де байқадым, отырмын ғой сонда. Уақыт өзгерген сайын сұрақтар да, себебі осы алғашқы жылдар босанып келіп 90-95-2000 жылға дейін сұрақтарда сізді кәйтіп сабады, сіз қандай қорлық көрдіңіз деген сұрақ қойылады оқушылар. Бүгінгі күні құдайға шүкір ондай сұрақ қоймайды, себебі ол енді әрбір ер азаматтың бойында болатын жағдай ғой. Біз өзіміз санаймыз, ұлт әр ұрпақтың мойнына түсетін жүгі бар. Біз ойлаймыз сол жүкті амалша көтеріп шықтық, абыроймен көтеріп шықтық деп ойлаймыз. Бүгінгі күндегі негізгі сұрақтары, кеше бір қызық сұрақ қойды. Негізінен бұл жалғыз сұрақ болды, қойды Астанада. Аға, сіздер қазақтың астанасында қазақтармен неге өздеріңізбен өздеріңіз соғысып жүрсіз дейді. Бұл үшінші курстың студентінің сұрағы. Кеше содан кейін мен өзім мына туған өлкемде өзім ашық сабақ өткіздім, 45-мен кездесуіміз ашық сабақ өткіздім. Түні кешеде бірнеше кездесулерде менің бірінші сұрағым студенттерге, сіздер білесіздер ме, біз тәуелсіздікті кімнен алдық, қалай алдық? Жаңағы студент білмейді ғой. Сонда кеңестер одағын тақырып, үлкен империяны тақырып, содан бөлініп шыққанбыз. Және де бүгінгі күнде жаңағы таяқ жеді. Бұл идея ішіне сол шығар. Негізгі сұрақтардың көбісі өкінесіз ба? Сол кездегі өкінесіз ба деген сұрақ болады көбінесе. Себебі оқудан шығарылдыңыз? Оқудан шығарылдым. Бала шағам қалды, ата анам қорлық көрді, қудаланды. Менің анам, мен отырған 2 жыл, 1 жыл 11 ай 3 күнде үйден шықпаған. Ауылдың арасында тойдамалыққа бармаған, бес тойларға бармаған. Себебі біз мемлекетке қарсы шыққан адамдар қатарында. Саған шошайтып тұрып көрсеткендер де болды ғой сонда? Көрсеткендер де болды. Ол болды ма, болмады ма білмейміз ғой, бірақ ана өзінің баласының үкіметке қарсы шыққан дегеніне естігісі келмеген болу керек. Себебі мен бір жағдайды айтайын, бізде сотталған
Байсынбаев Ерлан деген жігіт. Қателестірме керек, көп қателестер. Бізде екі адам бар. Байсынбаев Ерлан Самсыдан, Бейсінбаев Ерлан Қызылордадан. Байсынбаев Ерланның анасы сот кезінде баласына үкім шыққан кезде сөз өз жүрек тұрып жүріп кеткен. Енді соны ойлап көріңіздер, ол жүрегі тоқтап жүріп кеткен адамдардың үйіндегі жағдайлар қандай болды, қандай күй кешті, қалай өмір сүрді, қандай азаптар болды. Ол кісілер сол күйі айтпай кетті, олар ішінде кетті. Ал кім біледі? Сондықтан ол сұрақ қандай сұрақ дегенде біздің айтатынымыз сол намысты мойынға түскен жүкті абыроймен алып шықтық дейміз де қоямыз. Аға, енді бізге берілген уақытта негізі шектеулі болып отыр. Соңғы енді сауалды қойғым келіп отыр. Бүгінгі таңда сіз немен айналысасыз, және де оқудан шығарылдым деп айттыңыз ғой, кейін оқуыңызды жалғастырдыңыз ба? Осы сауалға жауап беріп, кейін сұхбат аяқтауға кірісеміз. Дұрыс. 1989 жылы 3 февраль күні мен зонадан шықтым, 5 февраль күні үйге келдім. Бірақ сол 89 жылдың күзінде мен оқуға қайтып қабылдандым. Қабылдауда ол бір тарих, ол жай ғана барғанда мен қабылдай болған соң. Ең соңғы инстанциям, мен арыз жазып барған инстанциям, әрине міндетті түрде Олжас Омаров Сүлейменовтің көмегі болды. Ең соңғы Талғат Асылым Мамашев деген жігіт көмектесті маған өте үлкен. Ең соңғы инстанция Асылым Мамашев нетіп барған Сидорова қазақ сср жоғарғы кеңесінің төрағасы Сидорова Вера Васильевна қолы. Сол кісінің анықтамасынан кейін ғана ректор қол қойды. Ол кісі маған мынандай анықтама берді. 1975 жылы конституцияда және де басқа да қабылданған заңдардың ішінде сотталған адам оқымасын деген жазу жоқ деген. Осы хатты алып барған соң ғана мемлекеттік университеттің ректоры Ерғожин мырза бұйрыққа қол қойды. Оқуға қайтып қабылдансын деген. Және де мен оқуды жақсы аяқтадым. 86 жылы тергеуде жүріп қысқа сессияны тапсырғанмын, үшінші курстың екі пәннен үш алғанмын, история философия және теория и практика идеологическая работа, осы екі пәннен үш алғанмын, қағының барлығы 4-5. Бірақ мен өз мамандығыммен жұмыс істемедім. Менің мамандығым, мен оқуға түскен кезде КПСС тарихы бөлімі болатын. Біз бітіріп жатқан кезде 92 жылы бұл саясаттану мамандығы бойынша шықтым, саясаттану мамандығы бойынша. Бірақ мен мамандық бойынша жұмыс жасамадым. Себебі менің өзіміздің басында айтып кеткен семьям болатын бала шаға, мемлекеттік қызметті өзі айлық өте төмен болатын. Сондықтан мен бірден нарықтық экономика тетіктерін кәсіппен айналысып кеттім. Бүгінгі күнде де шаруам кәсіп. Ал енді тілек барлығымызға. Тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын. Оны күніге айтып жүрген әңгіме, бірақ тәуелсіздікті бүгінгі күнге дейін түсінбей жүрген адамдар көп екен, тәуелсіздік не екен. Соны нақтылай түсініп, тәуелсіздіктің қадірін білейік, әсіресе жастар. Ал жалпы халыққа мына төтесінен келіп жатқан дерттен бауырларыңыз бүтін аман есен шығып, еліміз көркейіп өсіп, экономикалық тұрғыдан мықты мемлекет болуына тілектеспін. Дендеріңіз сау, елімізге тыныштық, аспанымыз ашық болсын. Көп рахмет аға әскер. Сізге де тек қана жақсылық тілейміз, деніңіз сау болсын, отбасыңызға амандық тілейміз. Дәл осы 90 оқиғасының қаһармандарына бізден де дұғай сәлем айтып барыңыз. Алғысымыз шексіз. Ол кісілер болмаса бүгінгі күнде біз бен сіз дәл осылай телеарнаның алдында өткен шақта айтып отырмас па едік бәлкім. Көп рахмет аға сіздерге тағы да. Сізге де рахмет. Ал құрметті телекөрермендер, сіздер арнадан ауыспаңыздар, алда өзге де маңызды пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламыз. Кездескенше.